Рамазан Амантай айтқан бір ғана өтірік оның өмірін күрт өзгертіп жіберді. Ірі кәсіпкер, ресторатор оған ауқымды жобаны сеніп тапсырған, бірақ актердің бизнестен білгені аз. Рамазан енді қолмен істегенін мойнымен көтере ала ма? Түсірілімі бүгін басталған «Мясо по-казахски» немесе «Бешбармақ» киносының концепциясы. Мұнда Рамазан Амантай Дәулет атты ауыл жігітін ойнайды. Жол жегіндегі кафеде жұмыс істейтін ол бай кәсіпкерге өзімнің пісіргенім деп әжесінің етін ұсынады. Оқиға осылай өрбейді. Кейіпкеріңнің аты Дәулет. Аспассың. Толығырақ тоқталсақ, Дәулет кішкене Еркош образына ұқсайтын сияқты. Өзіммен бір қызға дейтін бар екен, образым қандай площадкада сөйтіп жүреді екен. Мысалы мен алдыңғы түсірілім алаңында мүлдем басқа болғанмын ғой. Оказывается, басылып қалғанмын, жаңағыдай кім қал десе қаламын, бар десе барам, же десе жеймін, жемен десе жемеймін. Рамазан Амантай қазіргі таңда сұраныстағы актерлардың бірі, оны өзі де мойындайды. Әр картинадағы образдарым бір біріне ұқсамауы үшін көп ізденемін деген ол, осы жобадан кейін де тағы бір үлкен толықметрдің түсіріміне аттанатынын айтады. Соңғы кезде көптеген ленталардың басты рөлінен өзіңді көреміз. Сені ай сайын көретініме қуанамын. Мен де қуанамын. Әр 15 күн сайын Сымбатты көремін. Әр 15 күн сайын біз жаңа толықметрлердің түсірілім алаңында Рамазанмен жолығамыз. Жалпы саған деген сұраныстың жоғары болуын немен түсіндіресің? Білмеймін, Құдайдың бергені ғой. Ал былай енді андай типа күшті ойнап жатырмын деп айта алмаймын. Пацанская история толықметрінен кейін Роза Мұқатаеваға да ұсыныс артқан. Актриса бұл туындыда басты рөлде ойнайды. Жобаға бірден қабылдандым дейді ол. Шақырту қалай түсті, немесе кастингтен өттіңіз ба? Кастингте болды. Рамазан екеуміз кездестік, ойнадық, видеоға түсірдік та кейін сол кеште ме келесі күні ме Роза болды, сен ойнайсың деп. Кейіпкеріңізге тоқталсақ, аты кім, қандай қыз, немен айналысады, мінезі қандай? Аты Назгүл. Өте сондай қарапайым, сүйкімді, сыпайы қыз, өте ақылды, бірақ көп күле береді екен. Съемкадан кейін езуім ауырады екен. Оны читка кезінде де ауырған, соны қазір съемка кезінде әбден. Туындыға бейбіт өнер режиссерлік еткен ол НТК-дағы Жұмбақ қыз, Внуки Ваули сияқты телехикаяларды түсірген бейбіт. Мұны кезекті комедия деп қабылдамаларыңызды өтінемін, себебі айтары бар лента дейді. Жалпы туындының концепциясы туралы айтып беріңізші. Рабочее название фильма «Бешбармақ». Фильмнің жұмыс атауы «Бешбармақ». Толықметрдің тақырыбы әлі өзгеру мүмкін. Бірақ бір қызығы, кино тек қана тамақ туралы емес. Онда қазақи құндылықтар дәріптеледі. Ауыл, тәрбие, отбасы, киіз үй, шапан, сәукеле дегендей. Актерларды арнайы таңдап алдық. Кастинг болмады. Прокатқа қазан айында шықсақ па деп отырмыз. «Мясо по-казахски» немесе жай ғана «Бешбармақ» толықметрі биылдан қалмай үлкен экрандарға жол тартады. Айтары бар комедия көрермен көңілінен шыға ма? Уақыт еншісінде.